Кем жырлады? Ватан соғышының дәқшәтлік күннәрінен бірсейді. Күзге қоранғы түнді кішкенегіне жемірік станцияда екі эшелон ұшырашып, енеше тоқтадылар. Бұларның бірсі тылдан фронтқа, екі хәрбешес алып барушы эшелон, екіншісі фронттан тылға яралылар тұйап қайтушы санитар поезд дейді. Эшелоннар екісі де бік ұзын болып, гіл-қызыл вагоннардан тұралар. Тек санитар поездының ғана паровозға яқын ішінде 1-2 классный вагоны бар. Ә қолғаннары ісе, кішкене шуын мишлер қойып, жылытылған теплушкалар еді. Станция деген нәрсенің өзі де бір гене бір қоралтысы да юқ. Бар да жемірлі біткен. Тек юллар бойында бірінші қат юан бүренелер тушап, хәм балшық үйіп жылыңған зұрғына землянка елғызы қалқып тұра. Бүтін станциясында нік біргіне тышқан ұты жемілдәсін, әйләне үн мұржа ішідей қап қара. Ләкін ираққа көз ташласаң, соғыш барған яқта қойдадыр ұфық артында ұқ, көк шетті бойлап созылған қондай қызыл шәулет ібірені. Йон аманда бірер зор ауыл, туплар атышы шулай шағыламы, мұннан қора біліп бұлырлық төгіл. Бүтін әйленеде фронтқа яқын жерлердегіне бола тұрған өлі тынлық хүкім сірі. Хатта эшелоннар башындағы екі қап-қара паровоз да тып-тын тұра. Әйтерсің қозанларын сүндіріп, оларыны тошылап кеткенлер. Эшелоннарыны тұмалап қығанлар дейерсің. Бірсіннен бір күлген, сүйлешкен тауышта ештілмей. Түшіп мініп еруші де көрінмей. Тек ораларынан ұзғанда тоқтала беріп құлақ салсаң, бір яқтағы қызыл вагоннардан ора тере қатты хырылдау, екінші яқтағы теплушкалардан ауыр ыңғырашу іштіліп қала. Біреулер сұңғыттап құр, ұйқы тойдыралар. Екіншілер бір көз юмарға ғажиз болып яталар көресің. Теплушкаларының бірсінде түбенге сәкіде қаты яралы еш лейтенант тотар егіті ота. Егітінің халі ауыр. Оң аяғы оның тізден юғары кесілген. Ә санитар поезды юлға шыққаш, аңарда гангренна башланды. Міне бір тәулік енді ол, не йоқлы, не ояна алмайша, ярым хошын юғалтқан халде ята. Вақыт-вақыт ол аңына келі. Шул шақта ауыр ғазаптан толған көзлерін аша. Йонда басып тұрған оқ халатлы шафқа тұташын көрі. Оның солқын құлын маңғайында тұйы. Бір мәлге егіт өзін жеңілейіп кеткен де есетті. Хатта оң аяғы бар, ол қышта көбік тұйылаңа. Ләкен бұл хал ұсаққа бармай. Тағын бүтін тәні бойлап ұт тарала. Көзлерінде безгек жатқысы қобына. Біраздан егіт көз қабақларын ақырынғына юма һәм хушын йоғалтып, яңадан іссі тұман ішінде езе башлай. Йотқан орынында, тұташының қағылуында, хатта шприсының үшілі інәсін дәуіл, енді тұймай. Шулай өлім тырнағынан ішкіна алмыша қосапланып ята егіт. Рашланың үмітлері ос. Гангренаның не қатар хаттар нәрсе екен олар яқшы білелер. Бегірек тә юл шартларында ауырының хәлін жеңілейту бек шеттені ішеді. Бұл кішкене станцияға келіп тоқтағаш, көп мөдір вақыттан соң егіттағын бір мәлге хушына келді. Толған енді бұ дүниядан кете башлаған көзлерін ашты. Вагон ішіне себілген зәхіп сары яқтылықны шултының яқтылықта басып тұрған оқ халатлы шафқа тұташын көрді. Тышта вагон стенасына ұшқылып қына яуған күзге бақ яңғырының әкіріңіне қыштырдауын ішітіп алды. Қора янып кепкен ерінлерін хәлсіз яулап қойды. Ішесі, бик ішесі келейді аны. Шафқа тұташы мұны мұнады. Алюмин кружкадан аңа бір ютым су ішірді. Егітінің рахмат әйттірлі хәлі юқ еді. Ол бары азғына жылына түшкен көзлерін тұташқа көтеріп, қора кірфіңіне серпіп қойды. Әлі шул шақта, әлі шақ қана соңырақ, егітінің құлағына қояндыр жыр ешітілді. Тотар ша жыр. Егіт үні қатып, тынып қалды. Нәрсе ішті ол? Кімні ішті? Я құда, оның тахирасы жырлы төгілмісің. Шул еш, шул, тахира тауышы. Қойда ол? Егіт өзін біліштірмеше, ятқан жерінен кенет бір ұмтылып қойды. Шында оқ аның көз алары қараңғыланып кетті.
Башы хәлсезләнеп, мендәр читенә алып төште. Шафка туташы куркынып, тизрәк аның кулын алды, пульсын капшады. Әмма егет хушыннан язмады. Дөресрәге, һич нәрсәне, һич кемне сизмәс булса да, җырны ишетүдән туктамады. Яңадан бөтен дөньясы эссе томанга йотылса да, җыр, җыр калды. Ә бу җыр чынлыкта бар иде. Ул янәшәдәге эшелонның бер вагоныннан килә иде. Әгәр теплушка белән кызыл вагонның ишекләре бер-берсенә капма-каршы туры килгән булсалар, ишек яңагына сөялеп, кулларын шинель җиңнәренә тыгып җырлап торучы кыз ихтимал үзе дә күренгән булыр иде. Ләкин теплушканың аз гына ачык ишегеннән ут яктысы кыздан читкәрәк, кызыл стенага тар гына сары юл булып төшкән иде. Күзгә күренмичә, беренчә адымда гына җырлап торган кыз ялгыз гына булса кирәк, чөнки бүтән беркемнең дә тавышы мазар ишетелмейде. Ихтимал, ул төнге дежурда торадыр. Шунлыктан ахрысы, иптәшләренең татлы йокысын бузарга теләмәгәндәй, ничектер тыелып, әкренерәк җырларга тырыша. Әмма аның иркен, матур, аз гына калынрак күкрәк тавышы төнге тирән тынлыкта бик ашык булып ишетелде. Кыз үзенең ниндидер яраткан көен эзлиме, бер җырны башлый да, битермичә икенчесенә күчә. Бераз җырлагач туктап тынып тора, аннан тагын акрын гына башлап китә. Үзенә күбрәк ошаган кайбер көйләрне зыгырак та җырлап куя. Әмма ул кем дә булса мине ишетәдер дигән уйны күңеленә дә китермейде әлбәттә. Искиткеч таныш, якын тавышны ишетеп, беренче тирән тетрәнүдән соң егетнең рухы хәлендә гаҗәеп бер үзгәреш туды. Ул җырлаучының кем булуы белән кызыксынмас булды. Күрәсең, аның сүнеп бетмәгән аңы могҗизә булуына, Тәхирәнең кул сызымы гына җирдә җырлап торуына ышана алмады. Хәер, кем җырласа да барыбер түгелмени. Тик җыр булсын, җыр туктамасын. Татар җыры, Тәхирә җыры, туган ил җыры. Ах, мордан да кадерлерәк һәм ләззәтлерәк нәрсә булырга мөмкинме соң? Һәм вагон стенасына ышкылып кына яуган вак яңгыр оша әкрен, ашык ишетелгән җыр күктән ингән ак канатлы фәрештәдәй егетне ут эчендә яткан җиреннән сак кына күтәреп, каядыр еракка татлы хыял дөньясына алып китте. Аның хатта тәне һада йөзгәндәй җиңеләеп калды. Акылы ничектер бердән яктырып китте, сизгерлеге искиткеч үткенләште. Җырны инде ул хәзер мун итеп кенә ишетмичә, хәҗәеп ашык сурәтләр тезмәс итеп тә күрә иде. Менә кыз әкрен генә башлап, аннан тавышын күтәрә төшеп, сузып кына җырлый. Сарман буйлары, ой, киң ялан, пшәннәре җитәр бер заман шул, пшәннәре җитәр бер заман. Һәм егетнең күз алдына үтә ашык булып, әллә кайларга кадәр җәйлеп яткан чүп-чуар чәчәкле булын килә. Үлән башларын, чәчәкләрне селкетеп, йомшак кына җил исә имеш. Каяндыр тургай сайрауларына кушылып, шалгы янаган тавышлар ишетелә кебек. Йомшак җил кибеп яткан покосларның хуш исен китерә кебек. Тик егет пишән чабучылар ягына нигәдер борылып карый алмый имеш. Ул да булмый, аның күз алдына бурмаланып киткән тар гына булын юлы килә. Хәтта бер мәлгә егет үзе дә икерәт үлән арасындагы тәгәрмәш изеннән җылы туфракка юлан аяк баса-баса китеп бара кебек. Ә каршысына киез эшләпә кигән, таяк таянган ак сакаллы бер абай килә кебек. Күпмедер вакыт узгач, кызның тагын моңлы җыры ишетелә. Кояш бата, ойлар калка, бик яман су шул чакта. Һәм егетнең күз алдына үзләренең шәһәрдәге кичкенә өйләре килеп баса. Эңгер-меңгер вакыты имеш. Идә әнисе ялгызы гына икән. Менә ул ак яулык бәйләгән кичкенә карчык ут кабызып, бисмилласын әйтә-әйтә, тәрәзә пәрдәләрен төшереп йөри. Тәрәзә төбендәге гөлләрнең кипкән яфракларын шүпләп-шүпләп ала имеш. Стелдә яңа гына кайнап чыккан самавыр тора икән. Әнисе аның инсттан кайтканын шулай чәй әзерләп көтә имеш.
Әнием, әнием дейегет, ішіннен үксіп, әм аның юмық көзлерінен сығылып түркіміштей қойнар яш бүртіклері, кипкен ирінеріне оқырын ғына тәгерәп түшелер. Шафқа тұташы қолын аның маңғайына қойып, еріп, нидір сұры шекілі, ләкін егітке ғуя тәхирасы дәшкен кебік тұйылар. Шол шақта қыз терен бір сағыш білен. Инді кімнерге қорармын, үзіліп сағынғанда дей. Хәм егіт екі қолап тәхирасының башын көкірегіне қыса, имеш езін аның көпірін кешешлеріне қоя. Имеш ирінәнің аның жылы юмшақ мұйынларына тейдіре имеш. Бәғірім, бәғірім, көз нұрым, неге олай дейсің, неге елейсің? Біз мәңгі, мәңгі бірге еш. Хәм қыз башын аның көкірегінен олмыша, нозланып зорын әйтәк кібік. Соғына мұзым, юлда көзім, сорғайды нұрлы есім. Юк, юк, бұтен айырылы юк. Инде біз бірге дұстым, мәңгі бірге. Міне олар жетәкләшіп, ашыға-ашыға Иділ тауына мінелер еміш. Тау бик биік екен, тұқтап-тұқтап тын алалар. Құларын жібермеше сүзсізгіне бір-бірсінің көзлеріне қорап бәқітлі елмай алар. Тағын қозғалып кетелер. Нихаят мініп жетелер. Я құда! Нинди кинглик, нинди кинглик, нинди шексиз нур, хам ям дөньясы бу туган жер. Шунды жеңил, шунды рахат аларга. Менә алар тутынышкан халда кулларын киң җәйеп таудан күтәрләләр. Хам пар ак куштай, елгалар, кырлар, урманнар өстеннән шул шексиз нур дөньясына ашалар. Ишалар. Кыз җырлауның кашан туктады. Қоршыдағы ішілон қошан тауыштынсыз ғана қозғалып кетті, егіт мұны сезмеді. Ұлынды оңадан оңына келе олмады. Әйкінші күн, санитар пойызы тағын бір жемірік разысыға жетіп тоқтады. Қызыл теплушкадан егітнің үлі көудәсін насилкаға салып шығардылар да, ұлдан ирақ түгіл бір қауқылық үстіндегі елғыз нарат түбіне елтіп көмділер. Құмып біткеш туфырақ үйімінің башына кішкіне фанер қодақланған қазық ұтыртып көтілер. Фанерға қора бұяу білен егітінің есімі, фамилиясы, туған хам үлген еллар язылған еді. Күмішілер башларынан салып қабір әйленесінде біраз тұнып тұрдылар да, анан барысы бір елі вагондарына торалдылар. Пойыз кетті, елғыз қабір тұрып қалды. Кенет желісті. Биік норат, ірі яңғыр томшыларын жерге қойып, солмақ қына башын шайқады. Көктегі солыңқы сұры бұлытлар кімгәдір юл ашқандай икеге ойырылдылар. Шунда оқ зәңгер ашықлықтан бәхилләшірге сұңға қолғандай ашығып, құяш қорады. Норат түбіндегі қабір үсті, әйтірсін егітінің жерде қолған, үлмеген, әммен көлмейешек яқты қиялары білен кенет нұрланып болды. Қараңғы түнді қаршы шыраған ішілонның вагон ішігіне сүйеліп, елғызы ғына мұңайып шырлаған қыз, ісе шыннан да бұй егітінің сүйгені тахира еді.